әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Тәуелсіз Қазақстанның жаһандық брендіне айналған Астананың сәні мен салтанаты, көркі мен келбеті төрткүл дүниені тамсандырудан жылдан жылға бір тамбай келеді. Бүгінгі буын міндеті елбасы атап көрсеткендей Астананы қазақстандық мемлекеттіктің эталон қаласы ретінде әлемдегі ең үздік 30 қаланың қатарына қосу жөніндегі өршіл мақсатты іс жүзіне асыру. Бұл ретте әлемдік деңгейдегі мегаполистерді ерекшелендіретінде, олардың дамуы мен өркениет талаптарына сәйкес өмір сүруіне де шешуші ықпал ететінде озық технологиялық инфрақұрылым екені даусыз. Инфрақұрылым – қала тіршілігінің қан тамыры. Кез келген мегаполисті бір тұтас алып ағза деп алсақ, инфрақұрылым сол ағзаның бойына тіршілік нәрін тарататын қан тамырлары секілді. Яғни, ол жарық, жылу сияқты коммуналдық әлеуметтік нысандар. Осы айтылған салалардың біреуі ғана назардан тыс қалса, қала қалыпты өмір сүре алмайтыны анық. Ендеше бас қаламыздың заманауи инфрақұрылымының берік діңі болған қос мекеме жылу электр орталықтары мен Астана аймақтық электр желілік компаниясының қызметін, энергетикалық кешендердің алдағы қыс маусымына дайындығын және олардың ілгерілеуге бағытталған жаңа жобаларын тілге тиек етейік. Ассаламу алейкум. Асыл арнада арайлы Астана хабары. Елорданың қысқы жылыту маусымына дайындығы мен Астана қаласының жылу және электр энергиясы жүйесінің даму қарқыны жөнінде білгіңіз келсе, бүгінгі хабарымызға зер салыңыз. Энергетика кез келген мемлекеттің қуаты, экономикасының алтын жігі, өндірісінің өзегі. Расында да энергия саласы қызметкерлерінің қажырлы еңбектерінің арқасында еліміздегі әрбір шаңырақ жылу мен жарыққа бөленіп отыр. Әуелі жылу электр орталықтарының әлеуетін баяндайық. Бірінші жылу электр орталығы 1961 жылы алғашқы пайдалануға берілген. Онда 3 турбина, 10 қазандық бар. Екінші жылу электр орталығы 1979 жылы берілген пайдалануға. Бүгінгі таңда қаланың барлық коммуналдық қызметтері мен энергетикалық кешен мекемелері алдағы жылыту маусымына дайындық бағдарламасын іске асырып тәмам етті. Астана қалалық энергетика басқармасының мәліметіне қарағанда, елордадағы әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер жылыту маусымына 100% дайын, ал көшедегі үлкен жылу желілерін әзірлеу, жаңарту, жөндеу жұмыстары мен Астана теплотранзит акционерлік қоғамы айналысқан екен. 26 қыркүйекте елорда әкімі Әсет Исекешевтің нұсқауымен Астанадағы маңызды қоғамдық мекемелерге жылу беріліп, 2 күннен кейін норматив бойынша 5 күн қатарынан ауа температурасы 10 градустан жоғарыламағандықтан тұрғын үйлерге жылу беру биыл жылдағыдан ертерек басталды. Елорданы жылумен қамтитын 2 үлкен жылу электр орталығының дайындығына келер болсақ, энергетика мамандары барлық энергия кешендерінің дайындық паспортын рәсімдеп, жылуды тұрғын үй мен әкімшілік нысандарға әдеттегідей уақытында жеткізді. Қыстың дайындығы 1-ші жылу электр орталығы 100% дайын, 2-ші жылу электр орталығында қондырғылар қазір жөндеу процестері жүріп жатыр. Орта есеппен 90% дайын. 7 қазандық жылу орталықтары 100% дайын. Бүгінде қаланы жылумен қамтып отырған негізгі кәсіпорын ол Астана қаласының жылу электр орталықтары. Жылуға көмір келеді. Көмір конвейер арқылы қазандық цехына көтеріледі. Сосын мельницалар бар бізде. Сол мельницалар арқылы ұсатылады. Ұсақ көмір қазандықтың ішіне кіреді. Жану кезінде қазандық бу шығарады. 550 градуспен 140 килограмм қысыммен. Сол бу турбиналарға барады. Турбиналар сосын электр қуатын шығарады генератор арқылы. Сол тұтынушыларға барады сосын жылу мен электр қуаты. Біз дәл қазір турбина цехында жүрміз. Бұл цех қазандық өндіріп шығарған жоғары қысыммен келген буды турбе агрегаттарға айдайды. Турбе агрегат минутына 3000 айналыммен айналып генераторлар энергия өндіреді. Бұл энергия жалпы қаланың 50% халқын қамтамасыз етіп отыр. Орталықтың жұмыс жүйесі өндіріс үрдісін компьютермен автоматты түрде басқаруға мүмкіндік береді. Жылу электр орталықтарында қазандық агрегаты мен турбина цехының әрқайсысында басқару машиналары бар екен. Басқару орталығында отыратын оператор-машинист компьютер мониторына келіп түскен барлық дабылдарды жіті бақылайды.
Мына үлкен экрандағы жалпы электр мен жылу өндіру жүйесі көрініп тұр. Біз яғни операторлар осы экран арқылы жалпы бақылау жасап отырамыз. Қалыпты нормадан ауытқу байқалған кезде арнайы дабыл белгісі жанады. Мұндай жағдайда оны тиісті құрылымдарға хабарлап отырамыз. Ақау шыққанда ғана қарауымыздағы арнайы бригаданы жөндеуге жөнелтеміз. Ал қалған ауытқушылық немесе көлемді азайту, көбейту сияқты әрекеттердің бәрі автоматты түрде орындалады. Осындай басқару орталығы Қазақстандағы кәсіпорындардың бір-екеуінде ғана кездеседі. Жалпы бүгінгі таңда Астана энергия акционерлік қоғамы 1500-нан астам адамның жұмысын бір мақсат, бір мүдде аясына үйістіріп отырған берекелі шаңырақ. Сондай өзінің өмір бойғы еңбек жолын нөмірі 2-ші жылу электр орталығында қалып келе жатқан, жұмыс барысында кездесетін қиындықтарға қарамастан өзіне жүктелген міндетті мінсіз атқарып, ұжым ортасында абыройлы басшыға айналған қызметкерлердің бірі басқару станциясының бастығы Соколов Сергей Мырза. Қазіргі таңда нөмірі 2-ші жылу электро орталығының негізгі құрылғыларының барлығы дерлік жұмысқа сақадай сай. Атап айтар болсақ, 2-ші, 4-ші, 5-ші турбоагрегаттар қалыпты 300 мегаватт қысыммен айналып тұрса, 1-ші, 5-ші, 6-шы, 7-ші қазандықтар еш ауытқусыз жұмыс істеп тұр. 2-ші қазандық резервте тұр. Насос құрылғылары диспетчер тапсырмаларына сай штаттық режимде істеп тұр. Қазандықтарды жөндеу жұмыстары бітті десек те болады. Ал қаладағы кәріздер мен жылу желілерін дайындау жұмыстары мен теплотранзит айналысып жатыр. Бір сөзбен айтқанда, станция жылыту маусымына толықтай дайын. Мекеме басшыларының айтуынша, қаладағы электр энергиясы мен жылу сынды қуат көздерін арттыру жұмысы осымен тоқтамайды. Яғни қаланың өсу қарқынын есептегеннің өзінде елорда болашақта өзіңізді энергетикалық қуат көздерімен толық қамтамасыз ететін еліміздегі бірден бір ірі мегаполис болмақ. 2019-да аманшылық болса біз 6-шы турбинаны қосамыз. 2019-да аманшылық болса біз 8-ші қазандықты береміз. 2000 келесі жылдары аманшылық болса біз қала Астана қаласы жылдан жылға өсіп жатыр. Біз жаңадан жылу электр орталығын салып жатырмыз. 3-ші жылу электр орталығын. Ол аламандығын берсе келесі жылы біз оны да қосамыз. Ол қалаға 480 гигакалорий қосымша жылу электр энергиясын бере аламыз. Осындай бізде үлкен-үлкен жоспарлар бар. Астана қаласының құрылысы қарқын алған сайын оның инженерлік инфрақұрылымы мен энергетикалық қауіпсіздік салаларының нысандарының да инвестициялық тартымдылығы артып келеді. Бұл ретте Астана қаласындағы соңғы кезде іс жүзіне асырыла бастаған ірі инвестициялық жоба нөмірі 3-ші жылу электр орталығының құрылысын ерекше атап өткен жөн. 3-ші жылу электр орталығы ол Қазақстан егемендік алғаннан бергі 1-ші жылу электр орталығы ол жаңадан салынып жатқан проектін жасайтын институт өзіміздікі, Алматыныкі. Бас мердігер Қазақстанның компаниясы, өзіміз басып көз болып өзіміз салып жатырмыз. Астана елбасының үздік жобасы ретінде қалыптасты. Қаламен бірге коммуналды шаруашылық саласы да дамып отырды. Ал бұл жерде электр желілерінсіз жұмыс жүрмейтіні белгілі. Ендеше электр энергиясын беру және үлестіру саласында бас қалада көшбасшы компанияға айналған Астана аймақтық электр желілік компаниясы акционерлік қоғамының қызметімен жұмыс жүйесін сөз етейік. Компаниямыздың түп тарихы 20-шы ғасырда жатыр. Ақмола қаласына алғашқы электр қуаты 1928 жылы 18 киловаттық генератордың әкелінуімен келген. Ол электр қуатымен тек қана мемлекеттік ғимараттарды қамтамасыз ететін болған. 1948 жылы бұл генератордың қуаты 300 киловаттқа дейін көтеріліп, шектеулі түрде тұрғындарға да беріле бастаған. 1980 жылы қалада Ақмола қалалық аудандық электр желілеріне негізінде қалалық электр желілері кәсіпорны құрылды. Араға 30 жыл салып, еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін қалалық электр желілері кәсіпорнына аймақтық деңгейдегі компания мәртебесі беріліп, Астана аймақтық электр желілік компаниясы акционерлік қоғам болып қайта құрылды. Компанияның негізгі миссиясы қала тұрғындарын сапалы және сенімді электр энергиясымен жабдықтау, халық сұранысы мен қажеттілігін қанағаттандыру. Кез келген тұрғында ең бірінші осы мәселелер алаңдататыны белгілі. Сондықтан энергетика және коммуналдық саланың қалтқысыз қызмет етуі үшін дайындық мәселелері, әсіресе қыс маусымына әзірлік жұмыстары бірінші кезекте тұруы тиіс.
Алдағы жылту маусымы қарсаңында біз күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Оған 53 миллион теңгенің көлемінде қар жұмсалды. Жақын арада әзілік паспортын аламыз деген үміттеміз. 15 қазанға дейін кішігірім жөндеу жұмыстарын 100% тәмамдап, жылту маусымына білек сыбана кіріспекпіз. Шыны керек, кейде тұрғындар бізді дұрыс түсінбей өкпе реніш білдіріп жатады. Оған себеп халық біздің бақ құралдары мен 109 байланыс телефонында берген хабарландыруымызға ықылас қойып мән беріп, елеп ескере бермейді. Қала аумағында орналасқан халыққа және заңды тұлғаларға электр энергиясын тасымалдау және үлестіру мәселесі бойынша ең ірі энергетикалық кәсіпорын саналатын Астана аймақтық электр желілік компаниясы бүгінде 25552 жеке тұлғаны жеке тұрғын үй құрылысы иелерін және 19104 заңды тұлған нысандарын электр энергиясымен қамтамасыз етеді. Астана АЭК Елорда мен оның аумағын электр энергиясымен қамтып отырған жалғыз монополиялық компания. Біздің қуат көздеріміздің 98.3%-ын қала тұрғындары тұтынады. Сәйкесінше қалған 1.7%-ын КТЖ, Ақмола АЭК сынды өзге компаниялар мен ұйымдар сатып алады. Сондықтан біздің негізгі міндетіміз тұтынушыларды сапалы электр энергиясымен тоқтаусыз қамтамасыз ету. Біздің кәсіпорын коммерциялық құрылым болмағандықтан біз халыққа барынша ашығымыз. Наша первая задача это бесперебойное надёжное снабжение потребителей электрической энергией. Астана АЭК-тің энергия шығынын азайтудың есебінен жүзеге асырып жатқан инвестициялық бағдарламалары қаражатты үнемдеуге жағдай жасап қана қоймай, елордалық тұтынушыларға ұсынылатын қызмет сапасын едәуір арттырады. Бүгінгі таңда ең басты мақсатымыздың бірі біздің электр қуатын шығындармен, нормативтік шығындармен күресу. Егер 2017-ге электр қуатын шығыны 12% бекітілген болса, біздің жоспар бойынша 2020-ға дейін біз сол 12%-ді 10%-ға дейін түсіруге жұмыс жасап жатырмыз. Астананың қарыштап өсуі және өзінің өмір салтына заманауи энергетикалық технологияларды енгізуі компанияға Астана тұрғындарын жаңа анағұрлым сапалы электр қуатымен жабдықтауға мүмкіндік сыйлайды. Нақтырақ айтсақ, Астанада 2018 жылдан бастап энергияны коммерциялық есептеудің автоматты жүйесі іске қосылмақ. Біздің Астана қаласында бүгінгі таңда 50 мыңнан артық есептегіш құралы бар, тұтынушылардың құралдары. Соны біз жаңа бағдарлама бойынша АСКУЕ жүйесіне көшіріп жатырмыз. Біздің жоспар бойынша 2020-ға дейін бүкіл қаланы 50 мың есептегіш құралды АСКУЕ жүйесіне өткіземіз. АСКУЕ-ні енгізу мақсаты, ең басты мақсаты тұтынушының бас ауруы ол электр қуатын ай сайын есептегіш құралы көрсеткішін шешіп, өзі бізге әкеліп, тапсырып, болмаса біз контролер жіберіп жұмыс жасайтын боламыз. Қазір АСКУЕ системасы жүйесі, ол бізге ол көп нәрсені жұмыстан босатады. Тұтынушыны босатады, әрі біздің мекеменді жеңілдетеді жұмысын. Қазір қаланың энергетикалық активтерін ұлғайту мәселесі кезек күттірмейтін міндетке айналды. Себебі электр энергиясы тапшылығы әлі де болса сезіледі. Сондықтан кәсіпорынның шағын станцияларын қайта жарақтандыру ісі қарқынды жүзеге асуда. Еліміздің басты әкімшілік аймағын бір мезетте электр жарығынсыз қалдыруға болмайтынын жете түсінген мамандар қызмет сапасын арттыру мақсатында салынған шағын станциялардың құрылғыларын жаңартып, тозған жабдықтарды уақытылы ауыстырып, инновациялық жобаларды да дер кезінде орындап келеді. Біз қазір нөмірі 89-шы энергия үлестіруші шағын станцияда тұрмыз. Бұл жер жақында ғана күрделі жөндеуден өтті. Көріп тұрғандарыңыздай барлық ұяшықтар су жаңа күйінде тұр. Себебі барлық құрылғы модернизациядан өткен болатын. Сонымен қатар барлық жабдық техникалық қауіпсіздік талаптарына сай жасалды. Аймақтық электрожеллік компания балансында осындай 198 шағын станция бар. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының мүлтіксіз жұмыс істеуі, тұрғындардың электр қуатымен тұрақты қамтамасыз етілуі қаланың коммуналдық қызмет үшін стратегиялық маңызды шаруа екеніне көз жетті. Компанияның инвестициялық бағдарламасын іске асыру аясында ескірген жабдықтарды алмастыру жұмыстарын жүргізумен қатар кабель желілерін ауыстырып, қуаты әлдеқайда үлкен трансформаторлар сатып алынған. Бұл 2012 жылы 220 киловольттық Сақина жобасының аясында салынған Батыс шағын станциясы. Мұндай станциядан қаладан үшеу бар. Бұл Сақина мен станцияны салудағы мақсат қаланы қауіпсіз электр қуатымен қамтамасыз ету. Желілердің электр өткізгіштігі мен қуат беру қабілетін ұлғайту болады. Бұл станцияларды салу мен Елорданы электр энергиясының тұрақсыздығы мен жетіспеушілігі сынды мәселелердің барлығы шешімін тапты. Айта кеткен жөн, бұл станция жабдықтарына әлемдегі ең жаңа, ең озық инновациялық технологиялар пайдаланылды.
энергообеспечения столицы. Астана қаласының жылу электр орталықтары мен Астана АЭК акционерлік қоғамының жұмысымен жан-жақты танысып, қос мекеменің тұтынушыларға көрсететін қызмет көлемімен сапасын арттыру бағытында жүзеге асырып жатқан жаңа жобаларының игілігіне көз жеткізе алғандаймыз.